Ал 26 қазаннан бастап елімізде кинотеатрлар ашылады. Санитарлық талап бойынша ондағы көрерменнің залы 30%-ке ғана толтырылуы керек. Жаңа жүйе кинотеатрлардың жұмысына қалай ықпал етпек? Біздің Алматы облысындағы меншікті тілшіміз Шыңғыс Қалиден қалыптасқан жағдайды біліп қайтты. Әмір Ілиясов кинотеатр құрылғыларының қалтықсыз қызмет істеуіне жауапты маман. Сондықтан ол техникаларын сайлап, дайындық шараларын жүргізіп жатыр. Бірнеше ай бос жүрген киномеханик енді үйреншікті жұмысына қайта кіріспек. Жарты жылдан астам уақыт жұмыссыз отырдық, яғни табыс болмағандықтан қиын болды. Осы кезде компания бізге ептеп қолдау көрсетіп отырды. Кинотеатрдың ашылғаны жақсы болды, енді жұмысымыз жалғасып, тұрақты жалақымыз болады. Әмір сияқты бұл мекемеде 20-дан аса маман еңбек етеді. Олардың әрбірі өзіне жүктілген міндетті орындап жатыр. Кешен карантин кезінде жұмысшылар мен коммуналдық төлемдерді есептегенде 1 миллиард теңге шығынға шұрапты. Оны қайтару үшін 1,5 жылдан аса уақыт керек, дейді кинотеатр әкімшісі. 30%-пен біз тек қана былайға айтқан кезде нольға шығып отырамыз ғой. Жұмысшыларға жұмыс береміз, жалақысын төлейміз, электр қуаты, орысша айтқанда комуслуги дейді, сол комуслугаларымызды төлейміз, болды. Одан артық пайда түсет деп ойламаймын. 30%-тық толтырумен жұмыс деп бастасақ та, соғанда риза боламыз. Кешенде 400 орындық 3 кинотеатр залы бар. Қазір мамандар солардың әрбіріне санитарлық талапқа сай залалсыздандыру құрылғыларын қойып жатыр. Кинотеатрда кино көргісі келетіндер енді дене қызуын өлшетіп, қолын залсыздандырғаннан кейін ғана ішке кіргізіледі. 150 орындық мынандай залда 45 адам отырады. Яғни көрермендер әрбір 3-ші орындыққа жайғасып, қалаған киносын көре алады. Кинотеатрлар 5 күннен кейін ашылып, жұмыс істей бастайды. 30%-тік толтырылым қандай нәтиже береді? Оны уақыт көрсетпек. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.